Мен аны аңламыйм даже. Нәрсе боласы ул? Қазанның Совет районы урманнары, Веракия Сафиуллинаның Белянкинада бақшасы бар. Екі күннің бірінде шушы юлдан йөрим ди. Юл бойында жер қазып, негіз салуларына иғтибар еткен. Вот июнь-июль. Вот шундай тиз ясадылар аны. Олар бір 5 кишие. Мен олардың кишилері де жоқ сұрарға. Олар сұрасаң да білмейлер. Вот мен даже сұрағаным бар. Не знаю, білмейлер олар. Бір айлық халық контролі порталында да шундай ғариза барлыққа келе. Юқтан түгел тізіліш киіндірісі ұйылғасы бойында бара. Енешедегіне бу сақлана тұрған ярбойы баласасы деп язылған. Тек кімнің шундай жерде де юрт салырға батыршылық етуіне халық аптырый, хәм табиғат үшін біршыла. Что там будет, мы не знаем. Мында элек үләннәр үсәйді. Бір заман шуқыр барлыққа келді. Трансформатор будкісі ұтыртып қойдылар. 50 метрда юқ. Киндер су елғасы аға. Мынды жерде аларға юрт түзірге кім рұқсат еткен? Киндер су Қазан суға құя тұрған елға халық айтуынша, оны қырылықтан жер асты шығанақлары шешмелер сақлайым. Шешмелеріні Енешедегі урман. Тізіліш ішлері Белянкина ауылы янындағы киндер су бойындағына түгіл Белянкина урманында да бара. Көргенігіше біреден ендедір құрылманың негізін салып қойғанлар енді. Тізушілер сөзіне қарағанда ол 14 метрлі, яғни шақты зур. Демек, яқын келешекте біреде кімніңдір тұрақ ерті барлыққа келерге мүмкін деген сөз. Біз барып жеткенде тізушілер шундайды. Олар ертіні кімге тізулерін әйте алмады. Как давно вы тут построили это? Ну, месяц назад. Месяц. В начале июля. Июля. Яқын тере ауылларда яшаушылар мұндай тізілішінің шешмелерге йығынты ясауына шикленмей. Бұл участок янында шілтіре баққан күміш шешме бұйыл юққа шыққан. Суға келушілер кері бұрылырға мәжбүр. Белянкина шешмесі де юққа шықмас мы? Яңа тізілішілер шығанақларға нинди йығынты ясар? Сұрауларыбызны экологларға юлладық. Әлеге алар жауап берерге ашықмай. Мында сұраулар бик көп. Не рәвешле су бойындағы һәм урмандағы участоклар шәхси қулларға эләккен? Мындай территорияларда йорт төзергә кім рөхсәт берген? Ашық кадастр картасынан күренгәнче участокларның су бойындағысы да урман ішіндегісі де тұрақ йорт төзілеше категориясында тұра. Яғни анда нәк менә тұрақ йорт қана төзергә ярыйда, әммә рөхсәт алып. Участки находятся в собственности третьего лица. Су бойындағы участок үшінші затныққы муниципаль жер контроль органнары онда барып тикшерді. Жер участогында негіз түзіліш қолдықлары табылған, түзіліш орны шитен білен әйлендіріп олынмағанлыға шықлана. Совет районы хакимияты Татарстанның дәулет түзіліш күзәтуі инспекциясына хат юллады. Шара күрулерін сұрайбыз. Строительный надзор РТ для принятия мер в рамках своих полномочий. Тігел ашықланған бір факт қына бар, урман ішіндегі түзілішке тұрақ йорт түзіліші категориясында болса да рұқсат алынмаған. Біз бұл оқиға бойынша ресми жауаптар күтешекбіз. Рания Абдрахманова, Владимир Гурьянов, Яңа ғасыр каналы.